Сәлем қыздар, бүгін пияздың дайындайтын боламыз. Көтерілгенін күтіп отырмаймыз. Салмасын, яғни пияздың турап болғанша біздің қамырымызда дайын болады. Жұмсақ, көп уақытыңызды алмайды. Ендеше жасауын бастаймыз. Бізге қажет сеткіден өткен ұн қажет болады, сұйық май және жылы су, дрожж қажет болады және тұз, көк жуа менен ақ жуа қажет болады. Көк жуаны қоспасаңызда да болады. Ендеше жылы суымызға 1 шай қасық тұзымызды саламыз және 1 шай қасық дрожжымызды қосып, жақсылап барлығын араластырамыз. Ұнымыздың үстіне сұйықтығымызды құйып, араластырып отырамыз. Енді 4 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды илегеннен кейін қолыңызға жабысып тұрса, ұн себуге болады. Жақсылап илегеннен кейін бетін жауып қамырымыздың 10-15 минутқа қалдырамыз. Салмасын дайындап аламыз. Бізге 2 пияз қажет болады. Ұсақтап барлығын турап аламыз. Келесі ас көгімізді турап аламыз. Көк жуамызды барлығын ұсақтап тураймыз. Енді ақ пиязымыздың үстіне барлығын қосамыз. Қалауымызша дәміне қарай тұз саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді бізге ортасына жағуға май қажет болады. Майды ертіп аламыз. Ұн сеуіп, қамырымызды 2-ге бөлеміз. Бірінші қамырымызды жайып аламыз. Екінші қамырымызды алып қоямыз. Бізде бұл қамырменен 2 дана пияз наны шығады. Достар, алдағы уақытта қызықты тағам түрлерімен, салат түрлерімен және пирогтардың түрлерімен, рецептісімен бөлісетін боламын. Сондықтан да жіберіп алмау үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Қамырымызды өте жұқа қылып жаямыз. Сол кезде біздің нанымыз қатпарлы әрі жақсы болып шығатын болады. Мен өте жұқа қылып жайдым, көргеніңізде. Енді үстіне ертіп қойған майымыздың жартысын құямыз. Қолымызбен осылай барлық жеріне жағып шығамыз. Ортасына енді салмасын саламыз. Біздің қамырымыз қатпарлы болып шығу үшін, жақсы болып шығу үшін осы бір қамырдың ортасынан теңде 2 бөлікке бөлеміз. Енді шетінен бастап ораймыз. Шетінен бастап тартып осылай ораймыз. Ал бір нанды сол күйінде орайтын болсақ, біздің қамырымыз, біздің нанымыз қалың болып кетеді. Екі қамырымызды осылай орап алғаннан кейін протеинімізге пергаментная бумагамызды жайып орналастырамыз. Сізде бумага болмаса, астына май жақсаңыз болады. Қосылған жерін осылай жабыстырамыз. Енді барлығын үстіне осылай басып шығамыз. Біздің ораған қамырларымыз барлығы бір-біріне жабысуы керек. Осылай жайып шығамыз. Енді қамырымыздың үстіне жұмыртқамызды жағамыз. Менде үй жұмыртқасы болғандықтан сап-сары болып шықты. Қызып тұрған пеште 220 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Әркімнің пеші әртүрлі, пешіңізге қарайсыз. Міне қыздар, біздің нанымыз пісті, дайын болды. Өте жұмсақ, көріп тұрғаныңыздай және қатпарлы болып шықты. Өте дәмді, міндетті түрде жасап көріңіздер, отбасыңызға ұнары анық.